Бұл жолы да Талғар ауданы әкімінің орынбасары. Естеріңізде болса, өткен айда Кіші Байсерке ауылының тұрғындарымен газ мәселесі бойынша кездесуде мемлекеттік қызметші әдеп бұзған еді, дөрекі сөйледі. Осыған байланысты облыс орталығы Қонаев қаласында Қазақстан Республикасы мемлекеттік істер агенттігінің департаментінде кеңес өтті. Мәселе комиссия мүшелерімен қаралды. Күн тәртібінде негізгі 5 сұрақ қаралды. Талғар ауданы әкімінің орынбасары Оразхан Қаспақбаевтың Еңбекші Қазақ ауданы Масақ ауылдық округі әкімінің мәселесі аталған аймақтағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдар туралы. Шешімі қазір әдеп жөніндегі кеңес қабылдайды, оның шешімін қазір осы мәселелердің бәрі қаралады, одан кейін шешімдер қабылданады тиісті. Бұл мәселе енді бұның өзінің процессуальный не мерзімдері бар. Бізге түскеннен бері, мысалы, 20 жұмыс күн ішінде тәртіпті қаралу керек. Ең бірінші болып тәртіптік кеңеске Талғар ауданынан келген Оразхан Қаспақбаев түсті. Ондағы мәселе туралы арнайы баяндама оқылды. Екі жақ тарап тыңдалды. Бұл жердегі адамдардың бұл сәтте қана дауысын қаттырып шыққан мойындайды тұр. Бірақ сол жердегі адамдардың сен бүйтіп айттың ғой, сен бүйтіп айттың ғой, мойындасай деп жәндегі бұл кісіге көрсетіп жатқан наразылығы көріп тұр. Видеозапись была подробно изучена не одним, в том числе и правоохранительными органами. Факт о нецензурной брани от и до всеми было изучено, нецензурной брани нет. Единственное, там я говорю, громко говорю, отрыныша. Екі тарапты тыңдай келе департамент мынандай шешім шығарды. Онда Талғар ауданы әкімінің орынбасары Оразхан Қаспақбаевтың әдеп кодексінің бірнеше талаптарын бұзғаны расталды. Ағымдағы жылдың 28 маусымына дейінгі мерзімде Талғар ауданы әкімдігінің мемлекеттік қызметшілеріне Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметшілерінің әдеп кодексінің және Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет туралы заңының нормаларын түсіндіруге бағытталған семинар кеңес ұйымдастырылып өткізілсін. Жиында Еңбекші Қазақ ауданы Масақ ауылдық округінің әкіміне қатысты тәртіптік іс қаралды. Ауыл әкімінің өзі емес, оның орынбасары жауап берді. Шелек ауылына есік город есік ауысты, есік қаласын бізге ауысты. Жақсы, онда жол бермей. Мен мойымша осы фактіні енді қайталанбайды деп ойлаймын. Енді бірақта осы факт бойынша қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылық белгілерінің болмауы. Жалпы жиында күн тәртібіндегі 5 сұрақ толықтай қаралды. Комиссия мүшелері дауысқа салып, қатысушылар өз пікірлерін білдірді. Аяулым Жүрсінқызы, Жандос Өмірбай, Жетісу телерадио кешені, Қонаев қаласынан.